елде өз ұстанымы бар, халықты артына ертіп кете алатын мысалыға Немцов сияқты батыр жоқ. Қолында ақшасы болғанда ауылына бір тал екпеген адамның артына еріп ақмақ емеспін. Ие, шықтым алаңға, не айтам, шал кетсін дейтіндей шал менің жолымда, үйімде жатқан жоқ. Билікке халықтың атынан талап, арыз, шағымдарды жинап жеткізіп жүрмін. Алаңға шығып сүйретіліп, шаршап, одан полицияда отырып, уақытымды құртқанша, одан да шағымдарымды жазып, жоғарға дабыл қағып жеткізгенім артық. Мемлекетпен күресу тек алаңға шығу емес. Менің де айтып жүрген мәселелерім өз өміріме қауіп төндіреді. Ауыл аймақтағы халықтың жан айқайын жеткізгенім үшін ешкім менің басымнан сипап жатқан жоқ. Алаңға шықтым, өз қазағымнан таяқ жедім. Әрі қарай не? Ашу, ыза, кек, полицияны балағаттау осы ғана ма? Алаңға шыққан полиция мені келіп ұстағысы келіп ұстайды дейсің бе? Жоғарыдан бұйрық береді, олар сол бұйрықты орындайды. Оларға өкпелеудің еш қажеті жоқ. Жеп отырған нандары, төлеп отырған кредиттері, құзырлы орган қызметкерлері жүйенің шірігенін өздері ақ түсініп, халықтың алдында қаруларын қойып, халықтың жағына шыққан кезде ғана митингке шығуға болады. Ал оған дейін айдаладағы қортық алаяқ үшін мен шықпақ емеспін. Халықтың жан айқайын жоғары жаққа нақты талап ретінде қойылатын адам шықпай, мынау әр жерден 20 адам шыққан митинг емес. Сол Мұхтар қазақ болса мақұл екен. Әбдіжаппар айтпақшы, яғни қожа, ақсүйектер біз сияқты қараларды менсінбейді емес пе? Қаңғып келген бір арабтың ұрпағы елден қайта қашып, айдаладан қазақ пен қазақтың арасына іріткі салып мәз болып отыр. Мұхтар халықты жай ғана пайдаланады. Оған мысал өзіміздің Шымкенттен кеткен Ардақ Ашымбайымыз. Бір отбасының тағдырын тас талқан қылды. Тек бір емес, алаңға шыққан қаншама адамның отбасы күл талқан болды. Болашаққа мықты ұстанымы бар, халықпен бірге жүретін көшбасшының артынан ерер едім. Жалпы халықтың талап еткенін қолдаймын, бірақ дәл қортық, алаяқ бастаған митингілерге қарсымын. Айгүл Орынбек, қоғам белсендісі. Жазба автордың Facebook-тағы парақшасынан алынды. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.